Senat deputatları halktan talap tilegin tıңдау үшін аймақтарды аралайды. Сапар барысында өңірдегі өзекті мәселелерді өз көзімен көріп, елдің пікірі мен ұсыныстарын тыңдамақ. Халықпен кездесу кезінде жолдауда айтылған басымдықтардың және қабылданатын заңдардың маңызын да түсіндіреді. Сенат отырысында спикер Мәулен Әшімбаев жолдау аясында парламентке үлкен міндет пен жауапкершілік жүктеліп отырғанын айтты. Заңдарды қабылдау барысында халықтың азаматтык коғам өкілдерінің сарапшылардың пікірлерін ескеру аса маңызды. Президентіміздің бастамаларын заңнамалық тұрғыдан қолдау біздің басты міндетіміз. Сол себепті қазір нағыз бел буып, білек түріп жұмыс істейтін кезең. Халықтың бізден күтетіні де, талап ететіні де сол.